көңілді отырыстың соңы қылмыспен аяқталған оқиғалардың бірі қаңтардың жиырма жетісі орын алды мәшһүр жүсіп пен пішенбаев көшелері қиылысындағы жылу трассасының құдығында үнемі бас қосуды әдетке айналдырған ер азаматтар алкогольді сусыннан ұрттап алған соң жұдырықтаса жөнелген қатты соққының астына түскен қырық жасар ер адам оқиға орнында қаза тапқан ауыр қылмыс жасаған жазықты үстінен бүгінде қылмыстық іс қозғалып уақытша ұстау оқшаулауғышына жабылды бұдан басқа мүлік бағыты бойынша да қылмыстар ап апта ішінде күшейе түскен 23 третьего январ күні беркенбаев көшесіндегі пәтерлердің бірінен уақытша жұмысы жоқ 29 жасар азамат пәтер иесінің сеніміне кіріп 7000 теңге көлемінде азық түлік ұрлаған ал қаңтардың 27 жетісі күні кезекшілік бөлімшеге 47 жасар қала тұрғыны қоңырау шалып мүлкінің ұрланғаны жөнінде хабарлады оқиға орнына барған шұғыл іздестіру тобы пәтерден dvd ойнатқыш пен азық түлік ұрланғанын анықтаған іздестіру барысында көрші үйде тұратын төрт жасар ер азамат ұсталды пәтер иелерінің сеніміне кіріп тегін азық түлікті қолды бүгінде қаламыздың дүкендерінде де ұрлық жасауда сондай оқиғалардың бірі қаңтардың жиырма күні екі бірдей дүкендерде орын алды еуропалық келбетті жиырма жастағы үш азамат мәшһүр жүсіп 91 мен энергетиктер көшесі қырық мекенжайындағы дүкендерінде сауда жасап соңында ақшасын төлеместен сатушының қолынан азық түлік салынған дорбаны жұлып ала жөнелген жалпы екі дүкеннен келтірілген шығын алты мың теңге көлемінде были задержаны трое мужчин дорбаның ішіндегі азықты тізе кетсем ол майонез шыжық тұшпара кәмпит қант тәтті тоқаштар және сыра болатын сатушы соның бәрін сары дорбаға салыпты сол арқылы қоғамдық қауіпсіздікті қорғау қызметкерлері күдіктілерді он минут ішінде тапқан әрине бұл жерде сатушы жедел түрде бізге хабарласқанның арқасында анықталып отыр жас азаматтар ұсталды олардың үстінен қылмыстық іс қозғалды тергеу амалдары жүруде сақтықта қорлық жоқ сондықтан осындай жағдайлардың орын алмасына әрбір сауда орындарының қожайындары дабыл кетігін немесе бейнекамералар орнатқандар абзал Бұлар ине қылмыстығыстың ізін суытпай ашуға тікелей септігін тегізер анық әлемде жақсы адамдар жоқ емес сондай ақниетті тұрғындардың арқасында қаңтардың 22 екісі 56 жасар құдайкөл ауылының тұрғыны жоғалды деген -дей жылқы алды жылқылардың иесіне қайта қайтарылуына теміржол жасар тұрғынының үлесі зор ол өздігінше шайлып жүрген жылқыларды байқап қалып дереу ауылдық учаскелік инспекторға хабарлаған мал атаулының қожайынын табуға осылайша қолғабыс жасаған әрине азаматтардың мұндай ісі мадақтауға тұрарлық